жаңа сен оттай жанған сезімді айтып отырсың ғой. Онды қайтаруға не обязательно. Ол болу керек. Енді далаға шыққанда тоң қалды ма, қарнашып қалды ма деп сондай болса, сонда махаббат әлі тірі деп есептеуге болады. Біздің арамызда бір мықты бір магнит бар. Ол солай болу керек деп мен ойлаймын. 40-қа дейін, 50-ге дейін махаббат болып жүре берсең, күнде айғай, күнде ұрыс болады. Біздің Қадиша апайымыз айтатын, бүкіл адам деген күнде ғашық болып жүру керек. Махаббат деген нәрсе танымайтын екі адамды бір-бірін жақындастырып, қосатын күш қана. Одан кейінгісі қол ұстасып, бауырдай, туыстай, бауыр басып одан кейін. Бәрінің уақыты келеді. Ол сіз айтып отқан жаңа бір-бірін жақсы көру, ол да мәңгілік емес та. Сондықтан сөйтіп бауыр басып қалғанда дұрыс шығар деп ойлаймын. Ескі махаббатты ояту үшін бәрі айналып келген сезім керек, жүрек керек. Отбасындағы ұйытқыны жөндеп ұстау керек. Отбасындағы беріктік сақтау керек, сол кезде болады. Сондықтан да ол сабырмен, адамгершілікпен, жанұя болғаннан кейін бір-біріне бауырдай, кейде әйелің анаң сияқты, кейде әйеліңе әкесі сияқты болуың керек. Өткенді ойлап, арттаған былай болып еді, солай болып еді ме, күнде ғашық болып жүру керек. Сонда адамның өмірі жасты ұзарады, жақсы қарым қатынаста да боласың.